Адамның қолынан келмейтін еш нәрсе жоқ. Адамның адамшылығы істі бастағаннан білінеді. Адамның адамшылығы ақыл-ғылым, жақсы атана, жақсы құрбы, жақсы ұстаздан болады. Адам баласы адам баласынан ақыл-ғылым, ар-мінездеген нәрселермен озады. Атымды адам қойған соң қайтып надан болайын. Үшақ нәрсе адамның қасиеті. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Дүниеде жалғыз қалған адам адамның өлгені. Қапашылықтың бәрі соның басында. Адам затқа не керек, сүймек, сезбек, кеймек, харекет қылмақ, жүгірмек, ақылмен ойлап сөйлемек. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Асыл адам айнымас, бір бетіне қайрылмас. Көрмесем де, көрсем де, көңілім сенен айрылмас. Шын беріле қызықтаған нәрсе ғана адамның жүрегінен орын алады. Ақ көңілі сәбидей, сенгіш келер ұл адам. Әркімде аяушылық сезімі болу керек. Аяушылық сезімі жоқ адам қауіпті. Адам дүниеге тек қана келіп, әшейін ғана аттана бермейді. Ол артында ой қалдырады, ойдан мұра қалдырады. Адам өз өмірінің суретшісі. Ол өмірді сырлап бояуға, оған ажар, түр беруге, оны әшекейлеп өрнектеуге еңбек етеді. Қазақ тілінде таза адам деген сөз үсті басының тазалығымен бірге ар ұятының тазалығында көрсетіп тұрады. Адам өзін өзі терең түсінгенде ғана оның ақыл парасаты кемелдене түсетін болады. Адамның ойы да көркем, бойы да көркем. Адам қуаныш үстінде қайғырып, қайғы үстінде қуана алмайды. Жер үстінде адам баласы болудан қасиетті не бар? Өз халқының қамын жеп, қайрат қылмас кісіні. Атамаңыз адам деп, ұқсаса да мүсіні. Егер сен шын адам болсаң, халқыңның тағдырына қабырғасы қайыспайтын қалтақ басты адам деуші болма. Тек қандай адамның баласы болу керек, соны айт. Бұған қосатын бір сөз адамды езетін адамның баласы болма. Есті кісі ерегеспейді. Көпшіл адам бөлік ішпейді. Кесерлі адам кер болады, кемеңгер адам кең болады. Адам өзінің жанын ұсақ уайым, болымсыз қам қарекеттің дертімен бұлғанудан сақтануы керек. Дүниеде теңіз терең емес, адамның жаны терең. Адамның бір атаның баласы екені рас болса, белгілі бір заманның баласы екені де даусыз. Адамның үшін мағынасымен адам болу үшін өзін сүйу, жақындарын сүйумен қанағаттанбайды. Жалпы адамзатты сүйу шарт. Адам ірілігі бір сипат емес, ішкі тысқы сан сипат қасиетімен құралады. Тіршілікте адам баласы нелер күйге түспек, бейнет шекпек, рахат таппақ, өкінбек, үміт етпек, адаспақ, түзелмек, талай ажалға басын байламақ, талай соққыда жемек. Адам керуен өмір жол. Шын мәдениетті адам болудың бірден бір жолы өзіңнен бұрынғы буыннан дұрыс тәрбие алу, дұрыс үлгі көру. Мен адамдарды құрмет тұтамын. Бірақ олардың Американа немесе бүкіл әлемдік тартылысаңын ашқандықтан немесе ғаршыға ұшуымен емес, тек қана таза көңілмен сүйе білу және жақсылық жасап, әділ бола білу. Біреудің қайғысын бөлісе білуіне қарап, өйткені адамды адам ететін және мәңгілік ететін біріншісі емес, екіншісі. Айтпесе бәрі де апат болар еді. Адамзатқа әсемдік сезімін дарытпайынша, одан нағыз азамат шығара алмайсыз. Мен адамнан артық, одан күрделі, одан қызықты ештеңені білмеймін. Ол нағыз құдірет. Әр адамның бойында құрылысшының құдіретті күші бар. Сол күш жер бетін тағы да үлкен ғажайыптармен байыту үшін оның дамуына, гүлденуіне ерік беру керек. Адам бола білу ең қиын мамандық. Рухани жағынан сұлу адамдар, бұлар ең алдымен бақытты адамдар. Адамды кісілікті терең ұғынған сайын, кісі өзіне жақсы төреші бола алады. Адам елеусіз тозаң сияқты,
үз-түссіз құрып кету үшін тумайды. Адам артына із қалдыру үшін жер бетінде басқа адамдардың ақыл ой дүниесінде жүрегінде із қалдыру үшін туады. Адамның шынайы байлығы затта емес, ақыл парасатта рухани қазынада. Егер менен педагогикалық тәжірибеңізге бір сізбен анықтама беріңізші деп сұраса, былай деп жауап беретін едім. Адамға мүмкіндігінше көбірек талап қойыңыз. Адамды мүмкіндігінше көбірек сыйлаңыз. Мен ең әуелі сырт көрініске назар аударушы едім. Өйткені адам өмірінде оның үлкен мәні бар. Салдыр салақ адамның іс-әрекеттері сүйкімді болады деп ойлаудың өзі қиын. Адамның ең қымбат өмірі ол адамға бір-ақ рет беріледі. Сондықтан оны қайран босқа өткен жылдарымай деп өкінбейтіндей барлық күш-қуатын дүниедегі ең тамаша іске адамның баласын азат ету жолындағы күреске жұмсалды деп айтарлықтай етіп өткізу керек. Адамның ілгерілеу талабы неғұрлым биік болса, оның қабілеті таланты соғұрлым тез өмірлі болып дамиды. Дүниеде адамнан қызық ештеңе жоқ. Күллі ғажайыптың ішіндегі ең тамашасы жақсы тәрбиеленген адам. Ақын бол, болма өз еркің, ал адамзат болу міндетің. Адамның қалыптасуы бала кезден басталады. Жақсылық та адам бойына нақ сол бала кезде егіледі. Адамдар тек адамдар арасында ғана адам бола алады. Адам барлық жағынан да түрі де, киімі де, жаны да, ойы да сұлу болу керек. Бүгде адамның жетістігіне қуана білмеген адамға әлеуметтік өмірдің мақсаты да жат. Тәрбиелі адамдар адамның жеке басын ардақтай біледі. Сондықтан да ол әр уақытта мейірбанды, жайдары, сыпайы көнгіш келеді. Болмашыға бола өтірік те айтпайды. Олар көп мылжыңдамайды. Ешкім сұрамаса ішкі сырын шашпайды. Адамдар да өсімдік тәрізді. Жақсы күтілмесе жайнап өспейді. Өзінің ішкі сарайына көз жүгірте білетін әрбір адам психологияның да даптайын тұрған курсы. Адамның жан дүниесі дегеніміз оның ісі.